Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер, профессор оқытушылар. Бүгін біз цитология және гистология пәнінен практикалық сабақ тақырыбы жасушаның репродукциясы тақырыбындағы аш сабағымызды бастаймыз. Бұл аш сабаққа ХБ-18 тобының студенттері қатысады. Жалпы сабақтың мақсат міндеттерімен танысып өтетін болсам, yani bu sabahın maksatı bunun taksonomiyasını kullanıp studentlerin osı jasın reprodukciyası tahrımdağı alğan bilim birlik dağdıların tekseru yani osı pennen praktikal sabahtan kutuletin oktu nesileri yani jasın tışırı hareketmen bölünü türlerin bilu yani jasın bölünü tiplerin биология маңыздылығымен және өмірде алған білімдерімен қолдану жолдарымен таныстыру. Жалпы аптасына екі практикалық сабақ ішінен осы тақырыпты алдық. Бұл практикалық сабақта блум таксономиясы, сын тұрғысына ойлау технологиясы және ақпараттық коммуникативтік технологиялар қолданылатын болады. Смарт мақсаттарына келетін болса, яғни бұл жерде білім алушыларға митоз, амитоз және миоз туралы мәліметтермен таныстыру. Барлық тірі ағзалардың өмірінде клетка бөлінің маңыздылығын анықтай білу, блум таксономиясы және басқа да әдістерді қолдану. Уақыт бұл тақырыпты игеруге бір апта уақыт беріледі. Соның ішінде лекция, практикалық осы үш сабақтарында талқыладық. Енді блум таксономиясын алған себебіміз, блум таксономиясы яғни алты баспалдақтан тұратын белгілі бір мақсатқа жету үшін білім алушылардың шығармашылық қабілеттерін дамыту мақсатында олардың білім деңгейін осы баспалдақ бойынша әртүрлі тапсырмалар беру арқылы анықтау болып табылады. Және бүгінгі сабағымызда жалпы студенттер үш топқа бөлінеді. Олар митоз, амитоз және миоз топтары. Және сіздердің осы әр кезең бойынша өздеріңізге ұпай жинайсыздар және сіздерді бақылап қадағалайтын және ұпай сандарын белгілеп отыратын арнайы әділқазылар құрылған. Осы әділқазылардың төрайымы ол химия ғылымдарының кандидаты оқытушы Төлендина Ақмарал Кәрімқызы және ғылым магистрі оқытушы Ақынды Ұлбике Сәулебекқызы сонымен бірге оқытушы Тасыбай Рахымжан Айфоллаұлы осы үшеуі сіздерді қадағалап бағалайтын болады. Жалпы бірінші кезең бойынша бізде таныстыру кезеңі, әр топта студенттер өздеріңіз бөлініп алыңыздар. Және бірінші таныстыру кезеңінде өздеріңізді таныстырып өтіңіздер. Немесе топ басшылары сайланып, топ басшылары таныстырып өтсін. Ал бастаңыздар митоз тобы. Бастасаңыздар студенттер. Студенттер бастаңыздар, мынау не болсыздар? Қай топта қандай қатысушы отыр, қай топта қай қатысушыны мысалы бағалау керек біз, әділқазына белгілеп алу үшін өздеріңіз таныстырып өтіңіздер. Тез-тез студенттер уақыт тапшы. Миоз. Біздің топта Үсенбекова Баян, Нұрғази Бәләзат және мен. Үшеуіңіз митоз тобын құрайсыздар, иә? Миоз, миоз. Миоз тобын құрайсыз. Миоз тобын. Келесі митоз тобында ше?
Болсаңдаш дейсіз студенттер. Үшінші топ бізде Амирос тобы, біздің топта мен Қарсыбекова Гүлдана, екіншісі Сәрсенғали Бақытжамал, үшінші Асанхан Орынкүл. Соңғы топта Митос тобында қай студенттер? Митос тобында Жарылқасын Алтынбаева, Сәрсенбаева Гүлдана қазір кіреді. Омрал Айгерім. Онда уақытты тиімді пайдалану мақсатында екінші тақырыпты ашу кезеңіне өтетін болсақ, яғни өздерің тақырыптарыңызды ашу мақсатында қысқаша баяндап беріңіздер. Қайсыңыз бастайсыздар? Апай, онда біз бастай берейік, Мьоз. Онда тез-тез бастай беріңіздер. Я аты жөнін таныстырыңыз, айта беріңіз. Амин Нұрғазиева Ләззат, Мьоз тобында. Мьоз. Мьоз болғыр. Рэптіне отырғанда миосис күші. Миос кезе. Жесін. Жануарлада миос ал жоғарғы сатыдағы өсімдіктерде ол кезе. Төменгі өсімдіктерде миоз гаметалар түзілгенде жүре бастайды. Екі организмде бірдей жүре. Егер де диплоидтық жасушада жүрсе, онда ұрпақтардың диплоидтығы келесі әрбір буында геометриялық прогрессиямен көтеріледі. Негізі миоздың бөліну уақытында екі сатысы болады. Бірінші миоз және екінші миоз сатысы миоз деп атаймыз. Және телефаза деген төрт сатыдан тұрады. Бірінші миоздың профазасы, яғни лептотена, зиготена, апохитена, гипотена, диакинез секілді бес кіші кезеңдерден тұрады. Лептотенаға жіңішке жіпшелер сатысы. Ау. Яғни лептотенаға жіңішке жіпшелер сатысының хромосомаларын тығыздалуын және спирал тәрізділерін жатқызуымызға болады. Зиготена дегеніміз бұл жіпшелердің бірігу сатысы, яғни ол кезде гомологты хромосомалар бір-біріне жақындап ұзына бойы жұптасады, конигуляцияланады. Ал пахитена сатысында бұл жуан жіпшелер сатысы деп аталынады, яғни гомологты хромосомалардың хроматиттері айқасады. Нәтижесінде әрбір гомологта аталық және аналық тұқым қуалаушылық материалы араласады. Келесі кезеңі диплотена. Бұл екі жіпшелер сатысы деп аталынады. Яғни бұл кезде гомологтар бір-бірінен ажырасуынан және хиазма пайда болуынан басталады. Ең соңғы кіші кезеңі бұл диакинез. Екі жіпшелердің ажырасу сатысы деп аталады. Бұл кезде хромосомалардың барынша жуан және спирал тәрізденумен сипатталады. Хиазмалардың ұшына шетіне қарай жылжиды. Диагенез аяқталған кезінде ядроның қабықшасы және ядрошықтар еріп, жойылып кетеді. Әрбір жасушада хромосомалардың саны миоздың бастапқы кезеңінде кейде екі қатар, яғни екі N емес, бір N болады. Екінші профаза өте тез өтеді және мүлдем болмайды. Бұл кезде екінші метафазада хромосомалар центромалмен ұшық жіпшелеріне жабысып, метафаза пластикасында орналасқанын айқын анықтауымызға болады. Келесі, ертеде жалғастырасың ба? Келесі бізде телофаза деген сатысы бар және метафаза деген сатысы бар.
метафазаға келетін болсақ, метафазада жалпы бізде хромосомалар, синдромиялар мен ұршық жіпшелерге жабысып, метафаза пластинкасында орналасады. Екінші анафазада әр синдромера екі бөлініп, жаңа хроматидтер хромосомаларға айналып, қарама-қарсы бөліністерде орналасады. Телофаза екі хромосомада ядролық мембрана құрылуымен аяқталады. Миелин сүттеліп, екі бөлінуінің нәтижесінде бастапқы бір диплоид жасушадан гаплоид жасушалар құрылады. Миелдің биологиялық маңызы өте зор. Миел жыныс жолымен көбейетін организмдер ұрпақтарының хромосома санының тұрақтылығын қамтамасыз етіп, гаметияларда жаңа гендік комбинациялар пайда болуына мүмкіншілік береді. Бұл фазада хромосомалардың шиыршықтануы ең жоғары шегіне жетеді. Осыған байланысты хромосомалар минималды түрде қысқарып, максималды түрде жуандайды. Сондықтан бұл хромосомалардың санын пішінін анықтауға болады. Хромосомалар кариоплазмада ретсіз орналасады. Осыдан метафазаның басталғанын көруге болады. Метафаза бұл фазада хроматин жіпшелері пайда болады. Ядро қабықшасы еріп, ядрошықтар жойылады. Кариоплазма цитоплазмамен араласып кетеді. Хромосомалар жасушаның экваторына тізіліп, хроматидтер ахроматин жіпшелеріне бекиді. Осыдан кейін анафаза басталады. Анафаза бұл фазада қосарланған гомологты хромосомалар ахроматин жіпшелеріне бекиді. Жалпы бұл нені тоқтырып бізге түсінбей көрген айтып көретін болады. Анафаза және телефаза. Естіліп тұр ма? Иә, айта бер. Анафаза деген бұл фаза қосылған гомологты хромосомалардың ахроматидтік жіпшелерінде бекиді. Негізінде ахроматидтік жіпшелерінде бекілген хромиттердің жасушалардың қарама-қарсы плюсіне ажырайды. Бізде телефаза бұл сатыда гомологты хромосомалардың екі плюске жиналады. Телефазаның уақыты қысқа болады және де бұл сатыда ядро қабықшасы пайда болады. Ядрошықтар синтезделеді. Нәтижесінде алғашқы бір ядродан екі жас ядро пайда болады. Әрбір ядродағы хромосомалардың саны, олардың гаплоидтық жиынтықтарына айналады. Бірінші мейоздық бөліну, редукциялық бөліну деп аталады бұл фазаларда. Сосын, апай, біздің миозын тобында биологиялық негізгі маңызы, оның үш негізгі биологиялық маңызы бар. Біріншісі, яғни конъюгация және айқаспа барысында гендердің қайтадан комбинацияларын жүзеге асырылуы. Ал екіншісі, хромосомалардың комбинациялары салдарынан тұқым қуалау өзгергіштігінің күшейе түсуі. Және үшінші, миоздың биологиялық мәні хромосомалардың саны екі есе азайып, гаплоидтер жиынтығы бар гаметалардың түзілуі болып, негізгі осындай биологиялық маңыздары бар. Жарайды, келесі топ. Қысқа нұсқа айтсын. Миоз топ бітті ой, иә? Иә, бітті. Келесі қайсы топ? Амитоз тобы, Сәрсенғали Бақтжамал. Жалпы амитоз дегеніміз ол бөліну кезінде жасуша ядросында күрделі өзгерістер жүрмейтін жасуша бөлінуінің сирек кездесетін түрі. Алғаш рет оны неміс биологы Роберт Ремарк 1841 жылы сипаттаған. Ал амитоз терминін 1882 жылы Вальтерам Флеминго енгізді. Жалпы амитоздың бөліну кезінде жасуша хромосомалары көрінбейді. Оны тек бөліну ұршық хромосомалар көрінбейді және бөліну ұршығы түзілмейді. Оларда алдымен ядро соңынан цитоплазма бөлініп, бір аналық клеткадан бірнеше жас аналық клеткалар пайда болады. Адам мен жануарлар организмдерінде амитоздың үш түрі болады: генеративті, дегенеративті және реактивті түрлері. Ары қарай бізде орын көл айтады. Айта бер, Орынкүл. Орынкүл, звугыңды ашсай. Мен амитоз тобының мүшесімін, Асанхан Орынкүлмін. Адамдар мен және жануарлар организмінде амитоздың үш түрі кездеседі. Олар генеративті, дегенеративті және реактивті. Генеративті амитоз дегеніміз нәтижесінде пайда болған жас жасушалар қалыпты жағдайда олар
бөлінгеннен кейін ары қарай митоз арқылы бөлінеді. Ал реактивті амитоз дегеніміз олар адамдар және жануарлар организмінде кездейсоқ әсер ету факторлардың әсер ету нәтижесінде пайда болады. Ал оларда мысалы жарақаттану ұшақтарында деп атасақ болады. Яғни жарақаттанған ұлпа жасушалары жедел реактивті амитоздар арқылы ретке келіп, одан кейін ары қарай ұлпа жасушалары бөлініп, митоз арқылы ары қарай жалғаса береді. Ал үшіншісі дегенеративті амитоз, ол дегеніміз ұлпа жасушалар тіршілігін тоқтатқан кезде тоқтатып, ыдырау процесі жүре бастағанда пайда болады. Кейінгіні Мамыралай ерім жалғастырады. Амитоз бұл жасушаның бөлінуінің қарапайым түрі, ол тікелей жасушалардың бөлінуі арқылы жүреді. Және ол негізінен мембранамен байланысқан органеллалардан және ядросы жоқ прокариоттарда кездеседі. Осылайша амитоз митоздан ерекшеленеді. Яғни эукариоттардан жасушалық бөліну бірнеше факторларға байланысты. Амитозда хромосомалар саны мен шыбықтардың пайда болу байқалмайды. Амитозға ұшыраған кейбір эукариоттарда ядролық мембрана өзгеріссіз қалады. Және бірақ амитоз бірнеше кезеңмен жүретін митозбен салыстырғанда күрделі процесс емес. Келтиттер, яғни бұл амитозға ұшырайтын организмдер, организмдердің бір түрі болып саналады. Сонымен қатар бактериялар амитотикалық түрде екілік бөліну арқылы бөлінеді. Ашытпаны бүркі бұл амитотикалық әдіс деп аталады. Яғни бұл кезде амитоз ядро екі бөлікке бөлінеді тағына, содан кейін цитоплазма екі жасушаға бөлініп ыдырап кететін болады. Митоз бен амитоздың кейбір ұқсастықтары, олар митоз және амитоз екі жасушаның бөліну процесі. Екеуінде де жасуша туғызады. Яғни екі процесте де жалғыз басты жасуша пайда болады. Мамырала, егер митоз бен амитоздың айырмашылығын жалғастыр. Митоз бен амитоздың қандай ұқсастығы бар дейін? Және амитоз екі жасушаның бөліну процесі, ол митоз бен амитоздың айырмашылығы неде? Митоз бұл оларды екі бірдей жиынтыққа бөліп, екі қызықты ядроларды, содан кейін ата қызықты клеткаларына ұқсас екі аналық жасушаларды шығарады. Ал амитоз бұл қарапайым клеткалардың бөліну процесі. Ядро шыбықтың пайда болуынсыз немесе хромосомалардың пайда болуынсыз Рахмет. Келесі топ қалды ма? Митоз туралы айта ма? Жалғастыра береміз бе? Келесі кезеңді. Оны митоз топтың айтпайтын болсаңыздар, келесі кезеңге өтеміз. Тест кезеңімізге өтейік онда. Тест көрініп тұр ғой. Иә. Онда бірінші сұрақ, амитоз дегеніміз не? Кім айтады? Мен айтсам болады ма? Амитоз дегеніміз кезінде клеткалары конденсацияланбайды, яғни және бөліну ұршығы түзілмейді. Клетка екіге бөліну үшін, ал интерфазалық ядросы көшіру орнын деген жерде алады. Бұл жауабы ғой, иә? Дұрыс. Келесі. Хромосома дегеніміз не? Хромосома. Хромосома бұл ДНХ молекуласы ғой. ДНХ-ның екі молекуласы ма? Д жауапы сізде? Са. Транскрипция кезінде ДНХ молекуласы, иә? Тағы кім айтады? Сол деп ойлаймын. РНХ құрылымында туралы ақпарат синтездеу үшін гендер бар. РНХ молекуласының бөлінуі емес пе? Бөлімі? Болмаса, бұл болмайды.
Yani bu jerde ekinchi duru shaw qaysa? Va. Va jawab ya durus. Sentermera jani eki yego bar, maksimalni tozdagan deb bo'lmaydi qolas. 3-chi suroq. Klietka tsiklu kezindirinde. Barlığa jatat apay. Sende dalı kezinde, sintez kezinde klietka öşet, sintez kezinde anaqa eki selinedi. Sintezden keyingi kezengde klietka öşet. Klietka öşet. Ләзе дұрыс жауап берді. Келесі 4-ші хромосоманың центромерасы. Дегеніміз не? Хромосоманың гистоидты белокта орналасқан аймағы. Да болу керек, мен ойымша. Сыма, да ма? Да, ба, бай. Да, да, дұрыс. Келесі, ядро хроматиді тұрады. Гистонды және гистон емес. Я, а, бай. Дұрыс айтты, келесі. Қазір уақыт тапшы, тісіз. Я. Митоздың профаза уақытында. Mitozun profazasında qanday protsess yuradi? Mitozun profazasında xromosomalar bivalentlerin yasaluvi, bivalentlerin yasaluvi bo'lib kerak. Yo'q, protsessda bor. Yadro qabiqchasidagi emas ba? Ya, yadro qabiqchasi joyiladi, dirs. Yadro qabiqchasi fragmentatsiyasi. Kelesi, somatikalik kletkalarning bo'linuvi. Qisqa fragment. Bir qaysi? A. Mitoz. Mitoz. Mitoz, dirs. Yani dene kletkasının bölünüğü mitoz. Kelesi 8. Bölünüp jatkan kletkaya renge sövlesin əsiri. Bölünüp jatkan sövlesin əsiri. Ay, cevap duruz. Bölünüp jatkan. A, cevap emes ba? Ekas sindromiyalı xromosomaların jenis. Bes xromosomaların sövüne. Анафазада. Дұрыс. Бұнда келесі цифрлы ұяшықтар емізге, кезеңізге өтейік. Слайд көрдің ба? Жоқ. Енді ше? Көрініп тұр ма? Көрінді. Мен сиқыр ұяшықта да берілген сұрақтар, соларға тез-тез жауап береміз. Кім қай ұяшықты ашады? Соған сай сұраққа жауап берсе, осы ұпайды жинайды. 15 ұяшықта болады ма? 15 ұяшықта. Қайсы бұрыл айтсыңдаршы? 15-ші ұяшықта жай қалпай, алдан ердәулеттің мен. Сол жақтағы 15 па, оң жақтағы 15 па, солай таңдасаңдаршы? Оң жақтағы 15. Ортадағы 15. Оң жақтағы 15. Оң жақтағы соңдағы ма? Жоғардағы ма? Yeah. Оң жақтағы. Жоғарда. Онда алдан ердәуле бірінші өзіңіз бастаңыз, оны бірінші осы 15-ті ашамын. Метафазада метозды бөлінудің аяқтауымен және екеселенумен хромосомалардың цитоплазмасында таралуымен сипатталатын метоз патологиясы. Не деп аталады? Кім жауап береді? Ал ердәулетті дұрыс па? Калитфенал метоз. Қайдан айтыңызшы? Құлама ғой. Қандай? Калицинелді. Метоз. Калицинелді. Калицинелді.
Kimde javob bor boshqa? Boshqa javob yo'q bo'lsa, uni bir javob nashamin. Durus pozitsiyadir mitos. Yerdavletda 15 upay. Kelesi kim ashat? Men ashayman. Siz bunda siz boshqa yo'q pa? Yigit qatarda 15 Doğru bilirsiniz mi? Kaysa. Ben beni, sen bir kere bayan. Bayan, ne işler? 7 katada 15. Ne o bilirsin mi? 7 katada 15. Hayır. Gamonlu kromosomalar yakında bivalentler kuraydı. Yani her bir bivalent 4 kromatitten kuraydı. Bu kanda pratis. Doğru periyodik. Sen siz boş bayan. Kanday? Ньюкатса деп аталады. Қаттырақ сөйлеңдерші, түсініп отыр. Ньюкатса деп аталады. Дұрыс. Баяғы да 15 ұпай, келесі. Абай маған ашылса, астына 15. Астына 15. Ләззат. Жашан қай бөлімде және қай фазасында гендер рекомбинациясы жүреді және хиазмалар пайда болады. Е ғой, миоз профаза пахинемада. Дұрыс. Профаза бірде пахинемада, дұрыс. Иә. Келесі. Апай ондашыңызшы. 10 Қарсыбекова Гүлдана. Гүлдана жауап берсін. Жашан тікелей бөлімнің атаңыз және алғаш рет оны кім байқаған? Амитоз 1841 жылы ремак анықтаған, байқаған. Дұрыс, 1841 жылы ремак анықтаған. Келесі, онды кім ашады? Апай астында онда жұмысшы. Астына онды? Басқа ешкім жоқ па? Жауап берді, нәзіктен басқа қатыспағандар жауап берсіңдерші. Оң жақта 10 апай. Ондашыңызшы. Хромосомалар жиынтығының сандық және сапалы белгілерінің жинағы. Не ғой? Кариотип па? Кариотип. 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 Иә, кариотип болады. Қайсысын айтыңдар енді? Мен апай. Ердәулет қосылмасай. Келесі. Ондашыңызшы апай, мен Жашаның бағдарланған өлімі. Тесі жауап берсін. Апоптоз ба, апай? Апоптоз. Қайсы жауап берді? Екеуім Асан хан орынды. Келесі. Құрамасымыз алғаш рет байқаған. Апай не ғой? Флеминг 1882 жылы байқаған. Иә, that's all. Ләззат, дұрыс. Келесі біз. Хромосоманы ақшыл жіңішкерген және екі иықтың қосылған жері. Центромера ма, апай? Не ғой? Центромера. Центромера. Келесі. Сыйлық. Яғни, бес балл. Ешкімге бұйырған жоқ. Уақыт тапшы болды. Енді жалпы кім қанша ұпай жинағандығын әділқазы алқаларға берсек сөз кезегін. Әділқазы алқалары сіздерге сөз кезегі. Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Біздің жерде енді сетер.